Қазақстан Республикасының парламент мәжілісінің депутаты Әділ Жұбанов іссапармен өңірге келді. Басты мақсаты сайлауалды бағдарламасында берілген уәделерін орындау. Оның бірі әлеуметтік жағынан аз қамтылған мұқтаж отбасыға баспана беру. Сондай-ақ Құрманғазы ауданы Байтарал ауылында суға кете жаздаған әйел мен 9 жасар баланы құтқарған азаматтармен кездесіп марапаттау рәсімін өткізді. Сайлауалды үгіт-насихат науқаны кезінде халық тарапынан көп деген өтініштер айтылған. Соның бірі қала тұрғыны Қуаныш Қалиева Айгүлден келіп түскен. Халық қалаулысы Ораза айт мейрамында бұл өтінішті орындауға ниет білдіріп Астанадан арнайы келді. Бұл отбасының анасы ауыр дертке шалдыққан. 15 жылдан аса уақыт қоларбаға танылған. Осы уақытқа дейін үйдің кезегі келмей 16 жылдан бері үй жалдап келеді. Тұрмыс тауқыметі мен баспанадан таршылық көрген отбасы меценаттың демеушілігімен баспаналы болып үлкен қуаныш Мен көп-көп рахмет, мың алғысым айтам. Осыдан бір айға жуық бұрын Әділ орынбасарына хабарласып, анамның жағдайын түсіндіріп, осындай үй мәселесін қозғаған болатынбыз. Ол кісілерге Алла разы болсын. Моментально бәрін құнтап, осындай үйді қылып отыр. Көп-көп рахмет. Отбасыда 7 адамбыз. Атанам, әкем мен шешем, сосын өзімнің жұбайым, қарындасым және 2 қызым бар. Осындай соның бәрін қарап есептеп, қандай жағдайда, қандай жағдай болады екен деп, өзінің пандустарын салып беріп, осындай алып беріп отқанына көп-көп рахмет. Әділ Жұбанов сайлауалды үгіт-насихат жұмыстары кезінде көптеген елді мекендерді аралады. Оның бірі Құрманғазы ауданы. Ол сапарында өз басын қауіпке тігіп, өзгенің өмірін қорғап қалған бейбіт күннің батырларымен кездескен болатын. Оқиға Құрманғазы ауданының Байтарал ауылында болған. Мұз ойылып, жазатайым жағдайға душар болған ауыл тұрғыны мен 9 жасар баланы дер кезінде құтқарып қалған ауыл тұрғыны Каленов Ертөстік. Медицина қызметкерлері Разиденов Мереке, Өтесова Айнұр, Қабдулқа Ахов Ержан бүгінде парламент мәжілісінің депутаты атынан алғыс хат пен сыйлыққа ие болды. Кім қолын созды жаңа келіншек, оны бірден алып шықтым да, сосын ол да айқайлап отыр, Мадияр суға батып кетті. Ол ойылған мұздың астында жатыр, әрін көрдім. Сосын біртіндеп жаңағы қолым созды өттеп-шептеп, оны жайлап, оны да шығарып алдым екеуінде. Солай енді қалай болғанда да уақытты оздырмай, егерде әрбір сәт қымбат болды ғой енді. Уақытты оздырмай қалай болғанда да жылдам шығарып алу керек болды. Кездесуде марапаттан бөлек болған оқиға жөнінде кейін көлемде әңгіме өрбіді. Кейін ауылдықтар жедел жәрдем қызметіндегі проблемаларды да тілге тиек етті. Уақыт тауып бір отбасына осындай қиын жағдайдағы отбасын осындай бір үй-жай алып беріп, сондай шаруамен өзімнің еліме келдім. Одан басқа сол уақытта мынау Құрманғазы ауданында мына мұз ойылып суға кеткен 2 адамды құтқарып қалған осы сол елдің азаматшаларына сол кезде кездесіп, осы сайлаудан кейін өзім бөлек сіздерді қабылдап, алғысымды білдіремін деп айтқан болатынмын. Осы мына 2 мәселемен негізінен осы елге келген болатынмын. Парламент мәжілісінің депутаты осы іссапар барысында әкімдік және өкілетті орган өкілдерімен кездесіп, жұмыс жоспарларын құрып, алдағы мақсат міндеттерді талқылауды ұйғаруда. Гауһар Нұрлыбекқызы, Әлихан Таңатов, жаңалық қызметі.